Армысыздар, ағайындар! Әдеттегіндей, мынау ерекше бір киіз үйге кіріп, қазір сіздермен бірге тамашалаймыз. Бұл Моңғолия елінде Баян Өлгейдің төрінде бар бол бауырымыздың туындысы. Қызықсаңыздар, менің номеріме хабарласыңыздар. 8 707 022 24 92. Міне, керегесінде, уығында, шаңырағында өте бір керемет сәнмен жасап шыққан. Қазақстан еліме бір кісілік үлесімді қоссам, осындай киіз үйлерді алып барсам, өткізсем және оны тегін үйретсем дейді бүкіл қазақ еліне. Осындай бауырларымыз көп болсын. Қолынан іс келетін осындай шебер, осындай қолы алтын жігіттерді қалай қолдамаймыз? Елімізге келіп, елеулі еңбегін сіңіріп, осындай ұмыт болып бара жатқан, архаризм болып айланып бара жатқан 10 адамның 9-ының қолынан келе бермейтін шаруа ғой қазір. Осындай қайқы төсек, қанның тағындай, мынау орындықтар да, мынау жерде жатқан кілемшесі де, мынау түскүйгізі де, мынау сабасы да қандай керемет, қарап жіберіңіздер. Осыны бүкіл толық басынан башпайына дейін сәндеп жіберіп берсем, өз еліме жіберіп сатып отырсам, осыны сіз реклама жасап бересіз бе дегеннен кейін мен тегін жарнамасын жасап отырмын. Алып сіздер жалғап таратып, бүкіл қазақтар көрсін, бүкіл Қазақстан халқы көріп, ләззат алсын, осындай әркімнің үйінде болсын, әрбір адам осындай киіз үйге ие болсын деген ниеттем. Қаншама қазақтың дөкей жігіттері бар, мұндай киіз үйге шамасы келеді, алып қолдануға шамасы келеді. Сол үшін де бұл жігітті қолдап, бір кісілік үлесімізді қосып, бүкіл топтарға таратайық. Еліміздің ертеңі үшін еңбек етіп жатқан осындай алыс жердегі қандастарымызды біз қолдамағанда кім қолдайды? Алға Қазақстан, алға бүкіл қазақтың атпалы азаматтары, азаматшалары. Міне, бүкіл Қазақстанға жеткізіп береді.